Балаңыздың өз бетінше ұйқас құрастырып, жеңіл таппақтарды шығаруға дағдыландырғыңыз келсе, мына ұйқас жұмбақты шешіп көріңіз. Комментарийге жалғасын жазыңыз және балаларыңызға жасырыңыз. Түлік қой бұл киелі, кім білмейді? Алға сығар ынтыға жел жеткен бе? Инедей ғой түрпісі ен дала. Қалса үнемі ашқұр, тынбай ұлыр. Тұрағы мол қамыс, тарғыл аң. Ұзын мойын керіп, қарап тұрар. Серік болған аңшыға қырағы құс. Тентексің-ау, еркесің, ай мүйізді. Жайылып келіп қиыр, күйсеп тұрар. Көркем ғажап түр-түсі қырдың қызыл. Терісімен қапталып, тымағымның тұр тысы. Айбат қылар алыстан аң патшасы. Ертегіден мен оның ерлігімен танысқам. Сүп-сүйкімді құртымдай ұя салар. Шипа шөптер жинайды ұясына бір тынбай.